Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін мен сіздерге осындай қарапайым үш ағзаттан тұратын қант қатыру әдісін, яғни шербет дайындау әдісін көрсететін боламын. Шаймен ішкенге өте жақсы, жеңіл, өте тез жасалатын әдістердің бірі. Рецепт ұнаса видеоны соңына дейін көріп, қоңырауша белгісін басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Бар болғаны 10 минутта дайындалады. Шербетті дайындау үшін бізге қажетті заттар қант, сүт және сары май. Ең алдымен осындай таза құрғақ ыдысқа, түбі қалың ыдысқа 500 грамм қантты салып, астын қатты отқа қойып ерітеміз. Аздап қоңырқайланып ери бастаған кезде үстіне осылай сүтті құямыз. Осы кезде қанттың көп бөлігі қатып қалады. Бұл ештеңеде етпейді. Толық қайнау барысында барлығы толықтай еріп кетеді. 7-8 минуттай қайнағаннан кейін қантымыз осындай қоңыр түске айналады. Осы кезде үстіне сары майымызды салып, асты жабысып қалмас үшін ақырын отта араластырамыз. Егер сізге қоюлау, созылмалы шербет қажет болса, қайнату уақытын көбейтесіз. Үстіне өз қалауыңыз бойынша арахис немесе күнжіт немесе мейіз де қосуға болады. Дайын болған шербетті алдын ала аздап сары маймен майланған ыдысымызға түбі жабысып қалмас үшін осылай құйып аламыз. Осындай карамель тәрізді өте дәмді шербетіміз дайын. Достар, менің каналымда көптеген түрлі выпечкалардың, торттардың, әртүрлі салаттардың рецептері бар. Алдағы уақытта шығатын осындай керемет рецептерді өткізіп алмас үшін каналға тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыз.